24 кезет арнасындағы бағдарламалар легін толық мәлімет жалғастырат армысыздар. Қытайда лаңкестік әрекет бойынша күнәлі деп танылған тағы 8 адам жазаға тартылды. Оның ішінде Қытай астанасының Тяньаньмэнь орталық алаңында лаңкестік ұйымдастырған үшеуі бар. Сол оқиғадан бастап соттың үкімін орындағанға дейін бір жылға да жетпейтін уақыт өтті. Бұл дегеніміз шығыс жақтағы көршіміз лаңкестіктің қандай да түрі болсын барлығына шыдамдылықпен қарап отырмайтынын білдіреді. Көпшіліктің құлағын елең еткізген лаңкестік Пекиннің басты алаңында өткен жылдың 28 қазанында орын алған болатын. Жол талғамайтын көлік бір топ адамға барып соғып, нәтижесінде 5 адам қаза тапты, және 39 адам әртүрлі деңгейдегі жарақат алды. Қытайда лаңкестермен әңгіменің қысқа екені туралы толық мәлімет бағдарламасының бүгінгі шығарымында айтып береміз. Тяньаньмэнь алаңындағы лаңкестікті Шыңжаңның Қытай Халық Республикасынан бөлінуін талап етіп жүрген Шығыс Түркістанның Ислам Қозғалысы ұйымы өз мойнына алды. Пекин бұл ұйымның халықаралық лаңкестік топтарымен, оның ішінде Әл-Каидамен байланысы бар деп күдіктенуде. Жыл сайын бұл жерде зорлық-зомбылық өршіп тұрады, ал оған ресми үкімет экстремистерді кінәлап отыр. Жергілікті құқық қорғаушылардың дерегі бойынша соңғы жылдары жарты жылдың ішінде Шыңжаңда 32 жасырын ұйымның қызметі тоқтатылып, оның 400 шақты мүшесі тұтқындалды, ал олардың 315-і өлім жазасына кесіліп, әртүрлі мерзімге түрмеге қамалды. Әкімшілік орталығы Үрімші қаласында орналасқан Шыңжаң ұйғыр автономды ауданы 1984 жылы құрылды, ал өткен ғасырдың 90-шы жылдарының басында Шығыс Түркістанның Ислам Қозғалысы ұйымы пайда болды. Оның идеялы рухтандырушысы Хасан Мақсум пәкістандық арнайы қызметтің қолынан қаза болды. Алайда Мақсумның артына қалдырған жұмысы өз әрекетін тоқтатпады. Шыңжаң ұйғыр автономды ауданы Қытай Халық Республикасының көлемі жағынан ең үлкен және 22 миллионға жуық тұрғыны бар аймақтық әкімшілік бірлігі болып табылады. Бұл аймақтың этникалық құрамы әрқилі болып келеді. Тұрғындардың көп бөлігі ұйғырлар мен қытайлар, сонымен қатар этникалық қазақтардың да диаспорасы аз емес, 1 миллионнан астам. Оған қоса Шыңжаңда дұңған, қырғыз, татар, тәжік, қалмақ, моңғол, орыс және басқа да көптеген ұлт өкілдері тұрып жатыр. 2010 жылға дейін Қытай үкіметі Шыңжаңдағы сепаратистердің қызметін бақылауда ұстап, лаңкестік шаралардың алдын алып отырған болатын. Алайда уақыт өте келе Ислам Қозғалысы ресми Пекиннің бас ауруына айналды. Өйткені олар өз аймағындағы тұрғындарды ғана емес, сонымен қатар 1,5 миллиард халқы бар бүкіл елді қорқынышта ұстап отырды. Шығыс Түркістан содырларының қатысуымен болған алғашқы шулы оқиға 2010 жылдың тамыз айында орын алған болатын. Ол кезде Ақсу қаласының халық көп орналасқан орталығында бомба жарылып, нәтижесінде 4 адам қаза тапты. 2011 жылдың шілдесі нағыз қандай болды. Сепаратистер бір емес екі мәрте лаңкестік әрекет жасап, соның салдарынан 20 адам қаза тапты және 100-ден астам бейбіт тұрғын жараланды. Ол кезде содырлар лаңкестікте әдетте қолданып жүрген қаруды емес, пышақ пен балта қолданған. 2014 жылы Шығыс Түркістандық радикалдарға Шыңжаң ұйғыр автономиялы ауданының аймағы аз болып, өз әрекеттерін Қытайдың лаңкестікті күтпеген аймақтарында жүзеге асыра бастайды. 1 наурыз күні суық қару жарақ асынып алған жас жігіттер Куньмин қаласындағы теміржол бекетін жаулап алды. Шабуылдың нәтижесінде 29 адам көз жұмып, 130-дан астамы жараланды. Полиция қызметкерлері 4 лаңкесті атып тастады, ал қалғандары 3 күннің ішінде қолға түсірілді. Ел үкіметі бұл оқиғаны Қытайдың 11-ші қыркүйегі деп атап, барлығына Шыңжаңның сепаратистік күштерін айыптады. Шығыс Түркістан болған оқиғаны жоққа шығаруға да талпынбады. Керісінше, осы оқиғадан 2,5 ай өткен соң Үрімшіде бірнеше жарылыс орын алды. Ал бұл жарылыстарға жауапкершілікті Ислам Қозғалысы алды. Тяньаньмэньде болған оқиғадан кейін ресми Пекиннің шыдамы таусылып, олар әділеттік орната бастады. Осы жылдың маусым айында Шыңжаңда елдің басты алаңында лаңкестік әрекетті ұйымдастырып, жүзеге асырды деген айып тағылған алғашқы 13 экстремист жазаланды. Бірақ бұл Шығыс Түркістандық радикалдарды онан сайын қайрап салғандай болды. Жақтастарының жазасы туралы белгілі болысымен Ислам Қозғалысының содырлары 2 тамыз күні Шаче уезінде қанды қырғын ұйымдастырып, 100-ден астам еш күнәсіз отандастарын өлтірді. Қытай Халық Республикасындағы лаңкестердің жаңа жазасының артынша не болатынын алдын ала дөп басып айту қиын. Бірақ лаңкестіктің кез келген түріне шыдас беріп отырмайтын Қытайдың позициясы құрметтеуге тұрарлықтай. Әзірге осы, естеріңізге сала кетейік, бағдарламамыздың барлық шығарылымдарын толық мәліметтің әлеуметтік желілердегі аккаунттарынан тауып, сол жерде талқылай аласыздар. Кездескенше аман сау болыңыздар.